Қазақстандық жоғарғы оқу орындары Әзірбайжан университеттермен арадағы әрттестік аясын кеңейтпек ниетте. Бұл байланыс студенттермен оқушылар алмасу және ортақ білім беру жобаларын жүзеге асыруға бағытталған. Соңғы бірнеше ай бойы Қазақстан мен Әзербайжан жоғарғы оқу орындары өзара іс-қимыл жөніндегі бірнеше меморандумдар мен келіссөздерге қол қойды. Ресми статистикаға сәйкес 2016-2017 оқу жылдары Әзербайжан университеттерінде 20 Қазақстан азаматы білім алса, отандық жоғарғы оқу орындарында әзербайжандық 160 студент білім алған. Айта кетерлігі, жоғарғы оқу орындар өндірістік, мұнай-газ, теңізде жүзу, кеме жасау секілді техникалық білім беру салаларына көп көңіл бөліп келеді. Біз Қазақстан-Британ техникалық университетімен бірге келісөзге қол қойдық. Бұл құжат бұдан бұлай екі оқу орны орта ғылыми зерттеулер мен мәдени шаралар өткізет дегенді білдіреді. Бұдан бөлек меморандумда оқытушылар мен студенттер алмасу жөнінде жазылған. Сол аралықта қос оқу орны оқу бағдарламаларында бірігіп даярлайтын болады. Біз Қазақстанның өзге де жоғары оқу орындарымен бірге ынтымақтастық орнатамыз деп жоспарлап отырмыз. Көптеген оқу орындарында сабақ ағылшын тілінде өтеді. Жалпы мұндай құбылыс екі елдің көптеген жоғары оқу орындарына тән. Қос елдің жетекші университетті бұрыннан тиімді ынтымақтастыққа қол жеткізсе, техникалық салаға қатысты білім байланысы енді ғана қолға алынып жатыр. Баку мемлекеттік университеті Қазақстан университеттерімен бұрыннан ынтымақтастық орнатқан. Сонымен қатар біз Қазақстанның аймақтағы университеттерімен де әріптестік байланыс орнаттық. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті мен Есенов атындағы инженерлік технологиялық университетте ынтымақтастық келісіміне қол қойды. Гумилев атындағы Евразиялық университетпен әріптестік аясында Баку университетінде тіл мамандары қазақ шығармаларын Әзербайжан тіліне аударып шығармашылық кеш өткізетін. Абай атындағы қазақ мәдениетінің орталығы ашылған. Орталық Мағжан Жұмабаевтың өлеңдер жинағы мен Мұхтар Әуезовтің Абай романын жарыққа шығаруды жоспарлап отыр. Жансұлу Дүйсенәлі, Шафа Калиева, Айгүн Гасан, Хабар 24, Әзербайжан.